Уважаемые зрители, давайте поддержим бойцов в ринге. Заключительный бой, главное событие сегодняшнего профессионального вечера бокса. Я сонымен мне бүгінгі кештің ең соңғы жекпе-жегі көз алдарыңызда. Ғани Спатаев бұл жігіттенде өте көп үміт артады. Сағатбек Мұсахановтың шәкірттерінің бірі. Ғани Спатаев бұған дейін кездесуін ол нокаутпен аяқтағандығын айта кетуіміз керек. Және бұл кездесу міне басталды. Және бұл жекпе-жек ұзаққа созыла ма жоқ па? Алғашқы ауыр соққыдан кейін-ақ бас төреші бұл кездесуді тоқтатып отыр. Қандай соққы болғандығын бағамдап та үлгерген жоқпыз. Кездесудің қаншасыншы секундында жеңіс болғандығын түсінбедік. Тәжікстандық спортшыға қазір аздап өзіне келу керек секілді. Бірінші соққыдан кейін ақ ол тәлтіректеп рингтің бесінші бұрышын іздеп кеткен болатын. Және осылайша біз тағы өте қысқа кездесудің куәгері болдық. Қазір режиссерлар қайталап көрсететін болады. Міне, кездесу басталды. Басталған бетте оң қолмен соққы ары қарай жақтан мына соққыларды қараңыздар. Ой, мұндай соққыларға төтеп беріп, аяқта тұрып қалғанның өзі үлкен ерлік. Ғани Спатаев жағдайда кейінге қалдырғысы келмеген екен. Міне осылайша бұл жекпе-жек мезгілінен бұрын аяқталды. Кім білет, төреші арда кездесуді созуға мүмкіндік берсе болар ма еді? Бірақ бұл жерде Серік Ешмағамбетов қарсыластың денсаулығын алаңдап кездесуді тоқтатты. Ғани Спатаев бұл жекпе-жекте нокаутпен жеңіске жетті. Біз қазақстандық спортшыны бұл жеңісімен құттықтаймыз. Қадірменді көрермендер, Сетанта Қазақстан телеарнасындағы бұл жекпе-жек өте қысқа уақытқа сазылды. Шамамен бір сағат көлемінде біз үш жекпе-жекті көрдік. Екеуі нокаутпен аяқталды. Біреуі тең